Жыл сайын қарыштап дамып келе жатқан елімізде өндіріс орындары да бой көтеріп, өнімдерін шығарумен айналысып жатыр. Өз алдына бой түзеп отандық өнімдерді шығарып жатқан мекемелер де бар. Солардың бірі 80% қазақстандық шикізатты тұтынып, нағыз таза органикалық 100% табиғи таза жуу құралдарын өндіретін Шакур Хелинг косметик компаниясы. Біздің фирмамыз Шакур, бәріміз қазақпыз білеміз, Шакур дегеніміз бір ала атауының сыфаты деп боп келеді. Бүгінгі заманда көбінесе көп производитель, шығарушылар, өндірушілер көп химия қоспаларды қосып жүр. Біз сол үшін кішкене ойлап, қазіргі заманда көп нәрсе, көп енді адамдар шалатыр, әртүрлі неше түрі ауырлары шалатыр. Біз енді таза өнімдері халал мен органик таза өнімдерді шығарып, ала жаса ойлап атырмыз, пайдалы адамдарға, жұртқа пайдалы болып келеді ала жаса. Қазақстандық күнбағыс майы, малайзиялық кокос пен пальма майынан өндірілген жуық арналған органикалық сабындардың құрамы мен қоспасында титтей де зиянды мұнай қалдықтары жоқ. Сол үшін де ол екі өнім болып саналады. Әрі дақты оңай кетіріп қана қоймай, ешқандай иіс қалдырмайды. Сонымен қатар нағыз қауіпсіз өнім. Тіпті сіздің балаңыз сабынды байқамай жеп қойса да, уайымға салынудың қажеті болмайды. Как вы знаете, в Казахстане у нас очень мало производств, которые занимаются маломощными продуктами. Қазақстанда шағын өндірісті кәсіпорындар аз. Біздің мақсатымыз шағын кәсіпорындардың дамуына үлес қосып, сабын өнімдерін сапалы әрі қол жетімді ету. Бұл ой маған ақышта оқып жүргенде келді. Осы кезде менің қолыма кітапхананың 1930 жылғы кітабы түсті. Онда сабынның құрамы және оның жасалу жолдары жазылған. Кітапты оқып болған соң, неге мұндай өндірісті Қазақстанда жасамасқа деген ой туындады. Докторлық жұмысымды қорғап, отанға оралған соң жолдастарыммен осы жұмысты бастап кеттік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір біздің кәсібіміз өрге домалады. Басында біз рецепт құрастыруға уақыт жұмсадық, кейіннен өндіріске мән бердік. Шакур сабындарының ешқайсына синтетикалық және химиялық өнімдер қосылмаған. Осы қасиет арқылы аз уақыттың ішінде көптің сұранысына ие болып, тұтынушылардың оң бағасын алуда. Я много лет занимаюсь реализацией подобных товаров, средств гигиены, бытовой химии. Мен ұзақ жылдар бойы осындай тауарларды, гигиеналық өнімдерді өндірумен айналысып келемін. Кейіннен Қазақстанда сабын өндіретін компания бар екенін естіп, осында келдім. Бұл тек қазақстандық өнім емес, экопродукт. Аналогы тіпті әлемде жоқ деп айтар едім. Артықшылықтары өте көп. Мен мұндай тауарды осы уақытқа дейін сатып көрмегем. Ең бастысы табиғи таза өнімдерді қолдану. Некоторые ингредиенты здесь можно применять в кулинарии. То есть это говорит о высоком качестве. Бүгін кішкентай балдары көп аллергик боп өкінішке орай дүниеге келеді. Біз енді соны ойлап антиаллергик деген бірнеше түрі сабын шығарып едік. Шакур сабындары 80% отандық шикізатты қолданатын болғандықтан, оның құрамында сан түрлі дәрілік өсімдіктердің де барын білген жөн. Алатаудың баурайынан жиналған құнарлы шөптер қосылған сабын адам денесінің жай күйін жақсартып, тері ауруларына қарсы тұрады. Ағзаны қартайтпайды, керісінше жасартады. Теріні құрғатпайды, құнарландырады. Сергітеді, дақтардан тазартып, балғындық әсер сыйлайды. На данный момент мы қазір біздің дамығанымыздың нәтижесінде органикалық өнімдеріміздің бағасы синтетикалық өнімдерден де арзанырақ. Тіпті біз сабындарымызға қосылатын кейбір ингредиенттерді өзіміз ойлап таптық және оны өзіміздің реакторымызбен өндіріп жатырмыз. Ол реакторды Ресейден сатып алдық. Ол бізге бәсекелестерімізден озуға мүмкіндік береді. Біз Қазақстандағы күнбағыс майынан сабын өндіретін жалғыз компаниямыз. Бұл өнімнің сапасы мен қауіпсіздігін арттырады. Содан кейін біз кокос пен пальма майларын пайдаланамыз. Оларды Малайзиядан әкелеміз. Біздің өнімдеріміздің құрамында қосылатын ингредиенттердің барлығы халал сертификатына ие. Органикалы, сапалы, әрі қауіпсіз. Біз қатты сабынның 8 түрін өндіреміз. Сабынымызға іле алатауының емдік шөптері қосылады. Осы себепті сабындарымыз емдік қасиетке ие. Аллергияларға сондай-ақ тері ауруларының барлығына дерлік қарсы тұру қасиетіне ие. Домохозяйки. Бүгінгі заманда сондай нәрселер бар. Мұнай өнімдерінің қалдықтары, СЛС,
және слэс деген нәрселер пайда болды. Олар да өте зиянды. Не үшін? Баяғына айтқандай, қол жуан кезде адам ішіне кеткен кезде сол кішкентай қалдықтары, олар біздің бауырымызда жиналған кезде олар шықпайды. Ол бауырда қалған кезде біраздан кейін бір жаман ауырға айналып кетеді. Ол да бар өкінішке орай. Енді соны бәрін түсініп, біздің Шакур компаниямыз Алла жаса бір ниет қылды, жақсы таза өнімдерді шығарып, таза өнімдер арқылы Алла жаса сондай ниеттермен дамытып жүрміз. Өнім шығару үшін нешелеген жылдар мен мызғымас қазықтай төзім керек. Сонда ғана нәтижеге жетесің. Қателесесің, сүрінесің, жалғасың. Мұндайда тек әліптің артын баққан ұтады дейді мамандар. Я являюсь главным технологом данного предприятия. Мен осы өндірістің бас технологымын. Біздің компания халал өнім өндіреді. Өнімдерімізге Қазақстанның күнбағыс майы мен пальма және кокос майлары қосылады. Сондай-ақ Франциядан әкелінген парфюмерлік майларды біз пайдаланамыз. Қына қосылған сабынның құрамында С және К витаминдері бар. Өнімнің теріні тазартып қана қоймай, оны қалпына келтіріп, түсін бір келкілендіретін қасиеті бар. Я также призываю всех посмотреть на главную вещь. Бұл жердегі кейбір ингредиенттерді кулинария саласында да қолдануға болатынын айтар едім. Бұл тауардың сапасы жоғары екендігіне айқын дәлел. Және қазақстандық күнбағыс майын қолданатынымызды айтқым келеді. Күнбағыс теріні жасартатын қасиетке, сондай-ақ безеулерді жоятын қабілетке ие. Біз Қазақстаннан бөлек Ресей нарығына да шықтық. Ең бастысы барлық біздің тұтынушыларымыз біздің өнімдерімізге жақсы пікірін қалдыруда. Потому что каждый день мы этим моемся, и каждый день вредные ингредиенты могут попадать к нам в кровь через нашу кожу. Қазақстан және шетелдік ғалымдардың басым бөлігі синтетикалық өнімдерді пайдалану көптеген аллергияларды, Альцгеймер және Паркинсон ауруларын, аутизм, рак сынды дерттерді туындататынын ескертуде. Шакур сабындарын өндірушілердің басты мақсаты оған жол бермеу, тұтынушыларға нағыз табиғи өнімді қол жетімді бағада жеткізу. Сұйық сабындарын неше түрін ішінде замзам суы қосамыз. Не үшін қосамыз? Бүгінгі заманда көп ғалымдар замзам судың өзін сапасын зерттеген кезде көріп отырда көп пайдалы ғалымдар соны тауып шыққан. Қораны сіген кезде су, орысша айтқан кезде кристаллизироваться етіп қалады. Су және майлары. Біз сол үшін сабын жасаған кезде, сұйық сабын жасаған кезде, құрғақ сабын жасаған кезде қоранды біздің бас технологымыз соны оқиды, немесе қоранды қосып жібереміз. Сол кезде біз соған сеніміздімізді, сапасы көбіректі болады да, сапасы жақсылау болады, иншалла. Қара зере қосылған сабынның ерекшелігі теріге ылғалдық беріп, құнарландыратын қасиеті бар. Қара зеренің құрамында пайдалы ферменттер мен микроэлементтер, ағуыз май сияқты адам организміне қажет витаминдер болғандықтан, бұл сабынның пайдасы орасан зор. На данный момент қатты сабынмен қатар біздің компаниямыз сұйық сабынның да бірнеше түрін өндіреді. Франциядан әкелінген эфир майларынан ыдыс жууға арналған сұйық сабын шығарамыз. Біздің сабындарымыз адам организміне және терісіне ешқандай зиян келтірмейді. Егер біздің сабындарымыз ішке түсіп кетсе, сізге ешқандай теріс реакция тудырмайды. Балаларға арналған түймедік сабынның құрамында ешқандай парфюмерлік майлар қосылмаған. Жүктілік және лактация кезінде таптырмайтын құрал бұл. Және де денені тітіркенуден қорғап, зақымданған теріні бірден қалпына келтіру қасиетіне де ие. Также во время процесса все сотрудники берут тахарат, но это ритуальное омовение. Бұл өнімдеріміздің иісімен қатар табиғилығын да арттырады. Біздің қызметкерлердің барлығы намаз оқиды, және жұмыс кезінде Құранның аяттары оқылады. Біз дәл қазір таза деп аталатын ыдыс жууға арналған гель өндіріп жатырмыз. Сондай-ақ біздің сабындарымыздың құрамына зәмзәм суы қосылады. Также мы добавляем жидкое мыло, воду замзам. Шакур компаниясының зерттеу және жасап шығару бойынша 9 жылдық тәжірибесі бар. Жуу құралдарына арналған ингредиенттерді ойлап тауып, 3 инновациялық патентті иемденген
жетілдіру жұмыстарымен үнемі айналысып отыратын компания осы уақытқа дейін қуатты өндірісті жолға қойып үлгерді. Әрі алдағы уақытта бұл өнімдердің сапасын бұдан да жоғары деңгейге көтеру үшін жұмыс жасамақ. Жан жақтан оны бастаған кезде жақсылап ойладып, ойлап бастадық. Халал Малайзиядан кокос пен пальма халал мемлекеттен Малайзиядан алып келіп, сөйтіп біздің күнбағыз майын Евразиан Фуз деген компаниядан алып, ол да халал стандартизацияны өтіп, таможенный союзге сәйкес келетін бәрі құжаттарын ретінде жан жақтан шикізат, таза шикізатты алып, енді сондай шакур деген продукты өнім шығарып жатырмыз. Күнбағыс майынан сабын өндіретін еліміздегі жалғыз бірегей компанияның затын пайдалану арқылы біз отандық өнімге қолдау көрсете аламыз. Ал табиғи өнімдердің дамығаны еліміз үшін және қарапайым тұрғындар үшін аса пайдалы. Қажырлы еңбекпен ізденіп, көз майын тауса зерттеп, халал өндірісін дамытуға үлес қосуды мақсат еткен ерлердің еңбектері ерен екендіктері сөзсіз. Алла істеріне береке бергей.